Президент жарлығымен шыққан алғыс айту күнін көптеген қазақстандықтар дұрыс түсінбей қалған сияқты. Нұрсұлтан Назарбаев көктемнің алғашқы күнде ең алдымен елімізде тұратын өзге ұлт өкілдерінің қазақ халқына алғыс айту керектігін меңзеген еді. Алайда қазір рахметті оңды-солды жаудырып жатқандар көп. Дегенмен осы олқылықты түзегендей бүгін Алматы облысында қазақ халқына мың алғыс монументі жанда алғыс айту күніне орай салтанатты жиын өтті. Себебі 1937 жылы Жетісу өңірінде жүздеген корей отбасы көшіп келген болатын. Қарашаның қақаған қара суығында аш-жалаңаш халықты қазақ елі бауырына басты. Баспанасында дастарханында бөлісті. Және бұл тек корейлерге ғана емес, тоталитарлық жүйеден зардап көрген көптеген басқа ұлттардың да нәубеті болды. Қазақ халқының дархан пейлінің арқасында аман қалып, ұрпақ өрбітіп отырған олардың әр қайсының айтар тілегі бүгінде мерекелік көрініске ұласты. Қазақстанның кең даласында олар өздерінің отбасын құрды. Ұрпақтарының ұрпақтары дүниеге келді. Мына ескерткіш сол ризашылығымыздың символы болып қала бермек. Бұл таста ұрпағымызға орам болар мағыналы сөздер жазылған. Ол қазақ халқына мың алғыс деген сөздер.